14 жасқа толған балаларға арналған. Бір мың тоғыз жүз тоқсан бірінші жылы келген тәуелсіздік атты тәтті де текті ұғым ұлы даланы тербетіп тұрды. Әлем елдері бірінен соң бірі Қазақстан деген елді танып, дербестігін мойындап жатты. Елдік пен теңдіктің басты нышандары, мемлекеттік рәміздер айқындалды. 1993 жылдың қарашасында ұлттық валюта айналымға енді. Лондонда басылған төл теңге әуелі Жамбылға жеткізіліп, сосын Қазақстанға таралды. Егемен елдің басты бағдаршамы ата заң конституция қабылданды. Жас мемлекеттің аяққа тұру оңай болған жоқ. 90 жылдардың ортасындағы тоқырау елесінде. Жоспарлы экономикадан нарықтық жүйеге көшу, социалистік баланстарды толықтай дерлік үйретті. Посткеңестік кеңістіктегі ахуал әулетанында айналып өткен жоқ. Сол қиын жылдары облысты басқарған азаматтар мемлекеттік маңызы бар жобаларға басымдық бере отырып, өңір дамуында өзіндік қолтаңбасын қалдырды. Экономикалық қиындықты елдік, ерік жігер еңсерді. Азаттықтың ақтаңмен қауышқан халықтың тарихты тануға, ұлттық құндылықтарды ұлықтауға құлшынысы керемет еді. Ұмтыла бастаған салт-дәстүрлер жаңғырды. Наурыз бүкіл халықтық мерекеге айналды. Ұлттың ұлы тұлғаларының мерейтойлары республикалық деңгейде дүркіреп өтіп жатты. Отаршылдық белгісінде атауларда тарихи мәні, рухани мазмұны бар атаулар ауыстырды. Облыс орталығына да 2000 жылдың ар жағынан сыр шертетін тарихи аты берілді. Жамбыл облысының орталығы Жамбыл қаласының аты Тараз қаласы болып отыр. Тараз тарихы тек халқымыздың өткенмен ғана емес, адамзат тарихымен тамырлас, сабақтас. Бұл дәйек әлемдік деңгейде мойындалып, ғасырлар тоғысында Тараз тойы ЮНЕСКО көлемінде қолға алынды. 2002 жылдың күзінде 2000 жылдық мерейтой халықаралық деңгейде аталып өтті. Экономикада түбегейлі бет бұрыстар болып жатты. Жекеменшік деген ұғым қалыптасты. Ақбағайда алтын зауыт іске қосылды. Шашырап бара жатқан химия өндірісінің 1999 жылы Қазфосфат компаниясына бірігуі үлкен бастама болды. 2003 жылы Амангелді газы пайдалануға берілді. Шағын кәсіпкерлер мен шаруалар енді дербес жұмыс істеуге болатынын түсінді. 2000 жылдардан бастап елімізде де, Жамбыл облысында да экономика өрлей бастады. Аймақтағы өндіріс алыбы Қазфосфат 6000 адамды жұмыспен қамтып отыр. Жаңа жобаларды жүзеге асырып, тың технологияларды игеріп келеді. Тауға барып кен қазған алыптың бірі Еурохим. Ендалаға инвестиция салынды. Сарсуда тіршілік түледі. Жаңа тас қайта жанданды. Әйгілі Қордай асуында 2011 жылы Қазақстандағы тұңғыш жел электр станциясы іске қосылды. Жоба құны 6 миллиард 400 миллион теңге. 2015 жылы Орта Азиядағы ең үлкен күн электр станциясы Жуалда жұмысын бастады. Жоба құны 23,5 миллиард теңге. Енді осы алқапта дәл осындай тағы бір жоба жүзеге асуда. Өндірісі өрісті, агросаласы жемісті, бизнесі келісті өңірдің инфрақұрылымы да қайта жаңғырып келеді. Аймақта қанағаттанарлық деңгейдегі жолдардың үлесі 80%-дан асты. Әйгілі Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомагистралі Жамбыл облысында алғашқылардың қатарында ашылды. Сарықұрлық пен кәріқұрлықтың арасын жалғайтын жол экономика өзегі. Тәуелсіздік жылдары облыс орталығы да түлей түсті. Халық саны 400 мыңға жуықтады. Көлік саны бірнеше есе өсті. 12-13 шағын аудандар және бірқатар тұрғын үй алқаптары бой көтерді. Қазір 14-15 шағын аудандары салынып жатыр. Облыста білім саласына қолдау ерек. Жүздеген мектеп пен балабақша жаңадан салынды. Заманауи технология игерілуде. Саланы қаржыландыру бүгінде 100 миллиард теңгеден асты. Спорт саласына материалдық техникалық база нығайып, бұқаралық спортқа тартылғандар үлесі 32%-ға жетті. 2013 жылы ашылған Тараз арена Қазақстандағы таңдаулы спорт кешендерінің бірі.
2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған іс-шаралар легі елімізде жыл бойы жалғасты. Ал Тараз төріндегі тарихи тойға Жамбыл облысы жан-жақты дайындалды. Көне шаһар қайта түледі. Қазақ хандығының 550 жылдығы тек той-тойлау емес, ой толғау да болды. Тамыры терең тарихмен сабақтасқан елдік рух салтанат құрды. Көне Тараз тарихи мәдени орталығы жайнаған гүлзарлар, жарқыраған көшелер, мәңгілік ел ақындар айтысы, стадиондағы спектакль, Еуразия барысы турнирі, аламан бәйге, бәрі-бәрі ұлы тойдың салтанатын арттырды. Әулиеата халқы Экспо 2017 халықаралық көрмесі кезінде де ерекше белсенділік танытты. Ежелгі Тараздан асқақ Астанаға тарту атты керуен айшылық жолға шықты. Айдан аса сапар шеккен керуен Астанаға ұлы дала өркениетін ала жетті. Еліміздің тарихын, халқымыздың мәдениетін Экспо қонақтарынан жан-жақты таныстырды. Тарихи жәдігерлер, думанды кеш, ақындар айтысы, қолөнер көрмесі, жәрмеңке, жыр мүшәйрасы, Тараздың тартуы осылай айшықталды. Тарихты тұлғалар жасайды. Облыстың 80 жылдық белесінде еңбегі ерен ел азаматтары аз емес. Тұрар Рысқұлов бастаған ұлт қайраткерлерінің көшін Бауыржан Момышұлы, Шерхан Мұртаза, Асанбай Асқаров, Мырзатай Жолдасбеков, Өмірбек Байгелді, Бақытжан Ертаев, Қайрат Рысқұлбеков, Ғазиз Байтасов секілді тұлғалар жалғастырды. Есімі елге мәшһүр еңбегері, Мұқаш Ескендіровтің еңбегі ерен. 6000 адамдық компанияны аяғынан тұрғызып, әлемдік сары фосфор нарығының лидерін айналдырды. Облыстық мәслихат депутаты қоғамдық өмірде де белсенді, белгілі меценат. Шаруалардың көшін бастаған Сайранбай Дөненбаев та Қазақстанның еңбегері. Ол тек мыңғырған мал өсіріп қоймайды. Ауыл аймақтың гүлденуіне үздіксіз үлес қосты. Ғарыштық жылдамдықпен дамып келе жатқан ғалам мен заман даму үшін жаңа бетбұрыстарды талап етуде. Бұл орайда облыста соңғы жылдары бірнеше нақты қадамдар жасалды. Әлбетте, сан-саланың қыруар жұмысы жалғасуда. Ал серпін берер қадамның бірі мемлекеттік жекеменшік әріптестік жолға қойылды. Бір ғана мысал айтсақ, аймақта 2025 жылға дейін 100-ге жуық медпункт салу жоспарланған еді. Енді ол нысандар 2026 жылға дейін ел игілігіне айналатын болды. Аймақ халқының 60%-дай ауылда тұрады. Олардың әл-ауқатын жақсарту мемлекеттік маңызы бар мәселе. Осы орайда тұрғындардың тұрмысын жақсарту жобасы ұсынылды. Әулиеаталық бастама мемлекеттік деңгейде қолдау тапты. Үкіметте мақұлданды. Түпкі нәтижеде агросала әлеуеті 34%-ға ұлғаяды. Облыс орталығы аймақ айнасы, сондықтан Тараздағы сәулеттік композициялық үйлесім басты назарға алынды. Әуелі Жеңіс саябағы қайта жаңғырып, ерлік мемориалдық кешені ашылды. Онда шаһарда шашыраңқы орналасқан ерлік пен өрлік символдары да бір жерде үйлесім тапты. Бұрын әр жақта орналасқан мәңгілік алау мен Бауыржан Момышұлы ескерткіші саябақтың қақ төрінде орнатылды. Ұлт батырының қос қапталында алтын жұлдызды батырлар орналасса, одан кейін 100 000-нан аса жауынгердің есімі тақта тасқа қашалып жазылды. Тап бір бас сардар сарбаздарын бастап тұрған секілді. Жаңарған саябақпен қапталдас, үш бұлақ жағалауы бірден көпшіліктің сүйікті орнына айналды. Жылдар бойы қараусыз жатқан жағажайдың ендігі көрінісі көз тартады. Желтоқсан толқын аллеясы да жаңғырды. 220 метрлік тәуелсіздік толқыны су бұрқағы барыс, қыран құс, пырақ секілді азаттық символдарымен айшықтала түсті. Бұл Қазақстандағы ең ұзын су бұрқағы. Халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбековке қойылған ескерткішке ел жоғары баға берді. Саябақ тек жөнделіп қоймай, рухани патриоттық мазмұны да
толыға түсті. Шамшырақтай жарқыраған шахар көңілді шатқа бөлер анық. Теміржол вокзалы аллеясы мен көне Тарас стелласы мәні мен мазмұны бай, сәні мен салтанаты сай аллея енді жолаушыларды қарсы алып тұрады. Жамбыл бабаның қайта жаңарған еңселі ескерткішіне Тараздың төрінен орын тепті. Түрлі түсті сазды әуен ырғағымен ойнайтын субұрқақта кешкі мезгілде ерекше түске боялып, айналаны әсем әсерге бөлеп тұр. Күн санап түлеген көне шаһардың сәулеті де дәулеті де қатар дамуы керек. Осы мақсатта қалада көптеген гүлзарлар мен бақтар жаңғырып жатыр. Көшелер сәнделді, жол қозғалысы жүйеленді, инфрақұрылым реттелді. Базары қайнаған, ажары жайнаған ежелгі таразда сауда саттық өргендеп, керуен сарайлары салтанат құрған. Бұл дәстүрді 21-ші ғасырда жалғастырудың бір жолы – туризмді дамыту. Оған өткені өнегелі, бүгіні берекелі өңірде мүмкіндік мол. Тарихи мәдени мол мұраға заманауи инфрақұрылым қажет. Осы орайда облыста тектұрмас этно кешені салынып жатыр. Бірегей кешен бірнеше сәулеттік нысанның басын біріктіреді. Ал Шахристан кешені бірнеше тарихи мәдени һәм рухани орталықтың басын біріктіретін әмбебап орталық болмақ. Көне Таразбен жалғастыратын Арбат та қала қонақтары мен тұрғындары үшін сүйікті мекен болары анық. Осылайша тарихи мекенді туристік кешенге айналдыру жоспарланды. Сондай-ақ, Таразда даңқты спортшылар аллеясы мен жұлдыздар аллеясы бой көтерді. Ұлы Жібек жолының бойында түлеген көне шаһар Тараз, күллі әулиеата өңірі қашанда бірлік пен берекенің, ынтымақ пен ырыстың кең бесігі саналған. Өткені мазмұнды өңірдегі өркенді істер өскелең ұрпақпен өз сабақтастығын тауып, өріс шайып келеді. Елбасы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Жамбыл облысына келген сапарында облыстағы атқарылып жатқан тірліктерге оң бағасын берді. Өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы, Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын жүзеге асырылу бағытындағы аграрлық сектордағы мәселелерді шешуге және халықты жұмыспен қамтуға бағытталған шаралар атқарушы биліктің басты назарында. Қордай ауданында биологиялық қауіпсіздік проблемаларын ғылыми зерттеу институты өз жұмысын бастап кетті. Атар биофарм зауытының өндірістік цехында отандық ғалымдар індетке қарсы өз вакцинамызды жасап, сынақтардан сәтті өткізуде. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай аталған ғылыми институт қызметкерлеріне жаңадан бой көтерген 180 пәтерлік 3 қабатты тұрғын үйдің кілттері табыс етілді. Киелі өлке, қасиетті мекен халқының әлеуетін арттырып, көркейтудің мақсатында өңірде түрлі жобалар бастау алды. Өзінің оң нәтижесін берген бұл жобалар еліміздің өзге өңірлерінде үлгі болды. Туған жерді түлетуге қалталы азаматтар мен кәсіпкерлер жомарт түлек жобасы аясында үлес қосса, ағайынның атсалысуымен асардың арқасында талай жан баспаналы болды. Игілікті істен аудандар мен ірі компаниялар, басқармалар мен ұйымдар да шет қалған жоқ. Мейірім жобасының шапағаты тіптен ерек. Ата-анасын қамқорлығынсыз қалған балаларды қанатының астына алып, әлеуметтік қолдау көрсетуге ірі компаниялар кірісті. Көне Тараз келбеті биыл ерекше көркейе түсті. Сәулетімен талайды тамсандыратын нысандар саны артты. Шаһарды абаттандыру және көркейту шаралары аясында Таразға тарту жобасы жүзеге асырылуда. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың бастамасымен қолға алынған 42 жоба ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында бой көтерген анаға тағзым орталығының орны бөлек. Ұлттық салт-дәстүрлер барынша насихатталатын орталық тұрғындардың сүйікті орнына айналды. Халықаралық стандарттарға сәйкес салынып жатқан кешендегі екі үлкен зал 600 адамға арналған. Тәуелсіздік ұлт мәртебесі, ұрпақ бағыты. Ал тәуелсіздікті баян ету барша қазақстандықтардың басты мұраты. Киелі мекендегі серпінді істер одан әрі де жалғаса береді. Қазақ хандығының қазығы ағылған әулиеатаның тірлігіне мән, келбетінен сән кетпесін деген біздегі тілектер тоғысы
толассыз.